Кымбатты көрермен, алғашқы мейманымыз домбыра мен битбоксты шебер үндестірген өнерпаз, қазақ күйлерін трендке айналдырып жүрген домбырашы Нұрзат Дарбеков. Ой, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Дөрлетіңіз. Қайырлы таң, Нұрзат. Сәлем. Домбыра мен танытып жүрген деп қалдық. Домбыраңыз қайда, Нұрзат? Ассалаумағалейкум. Қош келдіңіз. Домбыра түрде. Нұрзат, сіз де дөрлетіңіз. Жоғары шығыңыз. Иә, сұхбатымызды отырып асықпай жалғастырайық. Нұрзат, енді сіз көпшілікке осы домбырада, қазақтың домбырасында заманауи стильдердегі музыканы орындап жүрсе, оның ішінде жаңа фонк стилі, бит стилі, жаңағы қазақтың күйлерін ремикс стилінде. Енді жалпы бұл идея қайдан келді? Негізі бұл идея колледжде оқу жүрген кезде келді. Ол мектеп кезінде бастаған едім бұл. Мектеп кезінде қаламмен жаңағы партадан ұрып, бит жасап жаңағы енді содан оны домбыраға алмастырдым. Домбырада колледж кезінде көп қызықтар болды. Сол өлең айтып жаңағы битбокспен. Сосын 2021 жылы жаңағы фонк дәстүр енді дамып жатқан кезде мен сол бірінші мелодиясын шығарып алдым, потом жаңағы битті келтірдім. Енді көрерменге түсінікті болу үшін видеосын көріп алсақ, иә, алдымен. Ал қанеке. Стилі туралы қайтадан сұрағым келіп отыр. Енді бұл Теннесси штатында бастау алған өнердің бір түрі. Енді қалай деп айтсақ болады, бұл хип-хоп жанрының бір түріне келеді. Қалай деп айтады, Мемфис деп айтуға да болатын шығар, рэптің бір түрі. Енді осы фонк стилін домбыраға салу идеясы қайдан келіп жатыр дедіңіз? Жалпы домбыраға бұл дыбыс үндесе ме? Бұл дыбыс негізі үндеседі домбыраға. Басында негізі өлеңдерден бастаған едім. Балалармен топ жиналып жаңағы удармен жаңағы ұрып битбоксты и өлеңге салып. Содан кейін жаңағы бір фонк мелодиясын домбыраға салдым, оны балалар жаңағы салып көрші деп содан бері. Керемет. Нұрзат, енді сіздің негізгі мамандығыңыз қандай? Әлде қазіргі уақытта оқып жатырсыз ба? Мен негізгі мамандығым домбырашы. Қарағандыдағы Тәттімбет атындағы өнер колледжін бітіргем. Қазір Қазақстан қазақ ұлттық университетінде оқимын, бірінші курсында. Домбырашымын. Біліміңізді жетілдіріп жатырсыз ғой. Олай болса, дәл қазір домбыраны сөйлетпедік пе? Жақсы. Фонк стилінде тыңдасақ, иә? Алдыменен, иә. Сөйтейік. Сөйле қалай домбыра. Ерке сылқым деген күйдің. Thank you.
Енді бұл бұдан Ерке Сылқымның жалпы қазақ күйінің табиғаты өзгеріп кетпейтіні анық. Дегенмен бұл бір жаңаша бағыт, музыкадағы бір жаңаша стиль деп айтуға болатын шығар, иә. Жалпы біздің Қазақстанда бұл стильді қалыптастырушылар көп пе? Жалпы домбыраға салып. Домбыраға салып. Өзіңіз естідіңіз бе біреуден? Жоқ, мен ешкімнен естімедім бұны. Бұны негізі пікір қалдырушылар екі топқа бөлінді. Бір кісілер үлкен кісілер болды. Жаңағы аталар, мысалға, домбыраны дәстүрмен бойынша жалғастыратын кісілер. Ол кісілер пікір қалдырған кезде, бұл сен дәстүр бойынша жүрмейсің, мынау бір-екі ноталарын қалдырып кетіп жатсың деп. Онша емес, жаңағы пікірлерін қалдырып. Қалай қабылдадыңыз ондай пікірлерді? Жоқ, жақсы негізі. Ал екінші жағы не дейді екен сонда? Екінші жағы жастар жағы қолдайды. Тағы дами бер, дами бер деп жаңағы кейбіреулер сұрайды, видеоурок жаңағы үйретші деп. Жастар жағынан тағы қандай ұсыныстар естисіз? Қандай? Ұсыныстар негізі көп. Мысалға жаңағы курс ашсын деді, видеоурок ашсын деді, жаңағы телеграм жүйесіне салсын деді. Мысалға адамдар кіреміз, сіздерін үйренеміз деп, домбыра үйретіңізші деп айтқандар бар. Ал енді жалпы бұл стильді тағы да бір кеңірек біле түсу үшін бір өзіңіз орындап жүрген осы күйлерден, болмаса қазақ әндерінен топ 5 фонкты сұрасақ болады ма? Топ 5 фонкты? Детство деген жаңағы. Асылбек Еңсеповтің орындайды. Адай күйі бар. Мысалға көр ұғылы күйінде бар. Үшіншісі. Топ шығарған бір шығармасы бар. Осын орнып біздің. Оған да шығарған. Осыдан кейін ақ біле беруге болады, иә, кез келген шетелдік музыка жанрын домбыраға сіңдіруге болады екен, иә. Жалпы енді фонк стилі шетелдіктер үшін таңсық емес, алайда домбыраға салып ойнауға қалай қабылдайды шетелдіктер? Домбыраға салып ойнауға сондай пікір қалдырғандар бар ма? Бар, пікір қалдырғандар бар. Жақсы қабылдайды, бұл қандай инструмент деп сұрайды, мысалы ағылшынша көп жазып жатады және түркі елінен жазып жатады. Оны қалай ойнап отырсың деп. Өйткені басқа инструменттерде, мысалға, Түркиядағы оған тұтас
туысқан мысалға инструменттерден ондай шықпайды да. Ал басқа Америкада да ондай инструмент жоқ. Иә, түсінікті. Нұрзат, осы орайда дәл осы фонк стиліндегі бір күйді таспаға жазып, үлкен музыкалық байқауға қатысу ниетіңіз жоқ па? Біздің Иманбек сияқты атыңыз шығып, қазақтың күйін я насихаттап дегендей. Негізі ойда көп план бар. Мысалға Ақш мемлекеттерін осылай турмен барып қайту және де бұл күйлерді жазу. Енді домбыраны басқа қырда әлемге көрсету. Яғни біздің домбырамызды осындай жанрлар арқылы тағы да танытуға болады деп отырсыз ғой, осы екі шектің құдіреті де сол шығар, жұрттың таңырқайтыны да сол. Ал енді басқа стильдер туралы сұрасақ, енді сіз қазақтың күйлерін ремикс ке салып та орындайсыз, бір күйді естісек болады. Анау Қаршыға Ахмедияровтың Қуаныш деген күйін тартқаныңызды білемін. Қарасай күйі бар. Қарасай, Қарасай. Де қолданады екен, иә. Жалпы енді біз битті көбіне мынау дауылпаздарда, гитараның үнінде естіп жатамыз. Жалпы домбырада биттің қандай түрін пайдаланасыз? Айтып жатады ғой, анау екі такты бит болмаса түзу бит деп жатады енді бір барабан тартуда ұратындарда осындай бір түсінік бар. Мендегі мен білетінім 3 типті. Ол бірінші типтігі ол ең оңайы. Өзі атын да білмеймін. Ол былай естіледі. Екінші типтігі бұл кішкене қиындауы. Қимыл көп бар. Кішкене дембоу деген стильге келетін сияқты. Үшінші типі бұл алма кезек деп айтсақ болады. Қандай да бір құпияңыз бар ма, Нұрзат? Мысалы, ремикс болсын, фонк стилі болсын, өзіңізге дейін, енді ешкімге еліктемейсіз ғой. Өзіңіздің бір құпияңыз да бар шығар, бәлкім. Жоқ, ешкімге еліктемеймін мен. Ешкімге еліктемеймін, құпиям да жоқ. Құпиям да жоқ дейсіз ғой. Жалпы тағы қандай стильдерді жетілдіргіңіз келеді? Басқа этно. Этно, мысалға, ескі көне күйлерді осы біздің заманымызға жетіп, енді жетіп деп атқан күйлерді осылай ремикспен шығарып, оны үлкен сахналарға шығарып көрсетіп, немесе жаңағы TikTok-тан үлкен қаралым жинап. Ал енді Нұрзат, кәсіби домбырашысыз, оқып жатырсыз. Енді бұл стильдердің барлығы түсінікті, ары қарай бұл бір жастардың жүрегіне жол табу деп қабылдауға да болатын шығар, бірақ дегенмен енді домбырашы ретінде қазақтың бір күйін ұлттық нақышта, бояуын бұзбай, боямасыз табиғи қалпында бір күйдің дасақ, иә? Көрерменіміз де міндетті түрде осыны күтіп отыр деп ойлаймыз. Аға буынды бір қуантып дейсіз ғой, иә? Мағауия Хамзиннің Белгісіз солдат деген күйі бар.
көптен көп рахмет. Енді өзіңіз айттыңыз ғой, алда қойған мақсат, жоспарым көп деп, барлығы да сәтімен ойдағыдай жүзеге ассын деп тілейміз. Өнеріңіз өрге жүрсін қашанда. Иә, арманыңызға адаспай жете беріңіз. Қадірлі көрерменіміз, бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз.